Бүгін Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапармен барған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев су басқан ауыл тұрғындарымен жолықты. Үкіметке қираған баспаналардың орнына қысқа уақытта жаңасын салуды тапсырып, тасқыннан жапа шеккендерге мемлекет тарапынан қажетті көмек көрсетілетінін қадап айтты. Қарғын судың астында қалған жерлерді тікұшақпен аралап, апат ауқымын көрді. Жедел штабтың отырысын өткізіп, мұндай тасқынға бұдан бұлай жол бермеуді тапсырды. Батыс Қазақстан облысы тасқыннан ең көп зардап шеккен өңірлердің бірі. Төрт аудан мен аймақ орталығында төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Ахуал әлі де қиын, тіпті тасқынның екінші кезеңі басталды. Жағдайды өз көзімен көру үшін аймаққа президент Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы келді. Әуежайда мемлекет басшысы бірден тікұшаққа отырып, су басқан аумақты аралады. Қазір Қаратөбе, Теректі, Бөрлі аудандары мен Оралды су жайлап жатыр. 500-ден астам үй мен 400-ден астам саяжайды қызыл су басқан. Апат ауқымы әуеден ғана емес, жерден де анық көрінеді. Мәселен, бұл президент келген Қаратөбе ауылы. Аудан орталығы қарғын судың ортасында. Мұндағы Жақсыбай, Қалдығайты өзендері тасып, Қоржын сияқты бірнеше елді мекен су астында қалды. Көлік инфрақұрылымына да айтарлықтай зақым келтірді. Арнасынан асқан өзеннің ағысы қатты. Қараңыздаршы, мына жерде көпір бар еді, бірақ тасқын суға төтеп бере алмады, толық шайып кеткен. Ал арғы жақта осы Қаратөбе ауданына қарасты 8 ауыл бар, барлығымен көлік қатынасы үзілген. Байланыссыз қалған елді мекен тұрғындарына қазір тікұшақпен, қайықпен көмек көрсетіліп келеді. Ал құтқарушылар болса, қолдан келгеннің барлығын жасап жатыр. Тасқынмен облыста 2000-дай адам, 300-ден астам техника күресу үстінде. Волонтерлар да қиын-қыстау сәтте жұрттың жанында. Тұрғындардың өздері де қарап отырмай, өзендердің жайылуын тоқтатып әлек. Қазір Қалдығайты өзенінің арнасы кеңейіп, былай қарай жайылып барады. Бұлай жалғасса, арғы беттегі аудан орталығы Қаратөбенде қызыл су басуы мүмкін. Сондықтан жергілікті тұрғындар міне өздерінің күштерімен осылай жағаға қап төсеп, күшейтіп жатыр. Өзеннің арнасы әріңкіректе болды ғой, содан мынау енді көріп тұрсыз ғой. Жылдан жылға шайып, ауылға кіруі қалды, содан амал жоқ деп. Мынау тасқынға не істейміз, барымызша көмегімізді беріп жатыр. Жалпы облыс бойынша қазір 7000-дай адам қауіпсіз жерлерге көшірілген. Олар үшін 17 эвакуациялық пункт ашылған. Қаратөбе мектебінің жатақханасындағы орталық соның бірі. Мұнда Аққоз ауылдық округінің 180-нен астам тұрғыны жатыр. Көбінің үйін қызыл су қиратқан. Қобыланды Бақтұлы солардың бірі. Айтуынша, топан су 2 метр бөгетті жарып өтіп, ауылды әп сәтте шайып кеткен. Ес білгелі мұндай сұмдықты көрмедім дейді. Содан кейін өзі 1 сағат, 2 сағаттың айналасында уже тракторда жүрмей қалды. Судың екпіні сондай күшті. Осы жасқа дейін көрмеген сулар, бірде бір көрген жоқпыз. Үлкейген шағымызда да, жастық кезімізде де, даже естігенде жоқпыз. Эвакуациялық пунктте қажетті жағдай жасалған. Барлығы азық-түлік, киім-кешек, дәрі-дәрмекпен қамтылған, басы ауырып балтыры сыздағандарға медбикелер жәрдем қылады. Осы гимназия орталығында орналасқаннан бері бәрімізді асысымызға түсіндіріп, біз енді қарапайым жүрген, қарапайым ауылда мал шаруашылығымыз жүрген киімдерімізді шешіп, бүткіл атыуды киіндірді. Тамағы жақсы, шүкір деп айтайық. Төрт мезгіл тамақ. Барсақ үйіміз көп, бірақ осы ел мен ауыл халқымен бірге болайық деп отырық. Тыныштық осындай бір бөлмені берді, ризамыз. Үйін тастап, бас сауғалаған жұртпен президент те жолықты. Қал сұрасты, сабырға шақырып, мемлекет ешкімді бейжай қалдырмайтынын айтты. Мемлекет, үкімет баршаңызға қол ұшын береді, материалдық, қаржылық көмекті көрсетеді, сондықтан алаңдамаңыздар, бәрі дұрыс болады ақыры. Бұл сөздер ертең үшін уайымдаған жұртқа жылу сыйлағандай. Президентке өзге өтініштерін де айтып қалды. Айтуларынша, батыстағы аудандарда өзендер жиі тасиды. Көпірдің жоқтығынан әсіресе Аққоз округінің қарашасы қиналып келеді. Енді осы біздің жаңағы мына бөгетіміз бар, қала берді, екі мостымыз бар. Осыған бір көмек қолғабысыңыз. Көпір мәселесі бойынша мен үкіметке міндетті түрде тапсырманы беремін. Тиісті қаражатты бөлеміз. Енді келешекте тек қана аманшылықпен кездесу керек.
Бұдан соң президент жедел штабтың отырысын өткізді. Облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің айтуынша, қауіп сейілді деп айтуға ерте. Қазір Шаған, Деркөл, Жайық өзендерінің деңгейі жылдам көтеріліп келеді. Бұған Ресейден келетін су көлемінің еселеп артуы себеп. Бұл Орал қаласы мен Бәйтерек, Теректі аудандарына қауіп төндіріп тұр. Ал президент болашақта мұндай тасқынға жол бермеу керекпіз деді. Көктем мезгіліндегі қар шығару, өзендердің қауіпті учаскелеріндегі мұзды жару, қарғын су жүретін арналар жасау және басқа да қажетті шаралар алдын ала жүргізілуге тиіс. Жаз күз маусымында өзендердің арналарын уақытылы тазалауды, табанын тереңдетуді және сағаларын кеңейтуді, автомобиль мен темір жолдардың бойындағы қолданыстағы су өткелдерінің қуаттылығын арттырып, жаңасын салу қажет. Қорғаныс бөгеттері мен су жүретін каналдар салу керек. Бұл міндет республикалық штабқа және үкіметке жүктеледі. Мемлекет басшысының айтуынша, елде бұрын-соңды мұндай тасқын болмаған. Тек 1994 жылы ұқсас жағдай тіркелгенмен, биыл одан әлдеқайда асып түсті. Келтірілген залал көлемі де тым көп. Енді соны кешіктірмей өтеп, барлығын қысқа уақытта қалпына келтіру қажет. Мен зардап шеккен аудандарды аралап шықтым бүгін. Апаттың ауқымын, шығынды көріп отырмын. Қаншама дүние мүлік, электр желілері судың астында қалды. Жолдар мен көпірлер шайылып кетті. Сейчас самая главная задача это. Барлық негізгі мәселе шешілгеннен кейінгі ең басты міндет қайта қалпына келтіру. Үкіметке жаңа типтегі үйлер салу немесе бұрыннан бар үйлерді реконструкциялау жөнінде арнайы жоспар әзірлеуді тапсырдым. Бұл мәселені оңтайлы шешеміз деп ойлаймын. Ахуалдың ауыр екенін бұған дейін де айттым. Үкіметтің республикалық штабтың жетекшілігімен облыс әкімдері бұл міндетті дұрыс атқарады деп санаймын. Президент мемлекеттік органдардың төтенше жағдай кезіндегі бірыңғай әрекет ету алгоритмін әзірлеу қажеттігін де айтты. Бұл құжатта төтенше жағдай режимін жариялаудан бастап, келтірілген шығынды өтеуге және дүние мүлікті қалпына келтіруге дейінгі барлық құзырлы органның міндеттері мен іс-қимылы нақты қамтылуы керек деді мемлекет басшысы. Әрі тасқынның алдын алу бағытында қажетті кадрларды даярлау мәселесіне де тоқталды. Ал зардап шеккендерге бір жолғы материалдық көмек көрсету үшін жергілікті бюджет есебінен 63 миллион теңге қаржы бөлінді. Ендігі міндет қираған ауыл аймақты қалпына келтіріп шығынды өтеу. Президент бұл істі бақылауында ұстайтынын ескертті. Досжан Маратұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен, ұлттық арна, Батыс Қазақстаннан.